әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Балалар, кім қандай мамандық иесі болғысы келеді? Ол не үшін керек? Білмеймін әзірге. Менің дәрігер болғым келеді. Ал кім шаштаразы ие мамандық иесі біледі? Білеміз. Адал шаштараз туралы ертегі айтып берейін. Тыңдайық. Баяғыда бір шаһар болыпты. Ол шаһардың ханы бар екен. Хан үнемі жаман киініп, жайқысы болып базарда аралап жүреді. Күндердің бір күні базарда келе жатса, бір кісіні көреді. Ол кісі басына бір кесек алтын, аяғына бір кесек алтын қойып жатыпты. Хан мұны түсінбей қалып, оны бірнеше күндей бағып жүреді. Ақырында, сен қандай адамсың дейді. Мен ақыл сатушымын, дейді әлгі кісі. Олай болса маған ақыл сат, дейді хан. Құп болады, бірақ менің бір ақылым 1000 алтын. Хан санап 1000 алтын береді. Ал ақылыңды айты. Не істесең де ойлап істе, ойламай іс қылсаң қор боларсың, дейді. Хан өзінің ордасына келген соң, осы сөзді барлық көзге түсетін жерлерге, тіпті орамал дастарханға дейін жасып қояды. Ертеңіне ол бас уәзірін шақырып, былай айтады. Ертең маған шаштараз алып кел, мен шашымды аламын, дейді. Бас уәзірі бір шаштаразға барып, ертең ханның шашын алуға кел, деп бұйырады. Ертеңнен шаштараз келе жатқанда алдынан уәзірі шығып, сен ханның шашын қандай ұстарамен алмақшы едің, деп сұрайды. Ай, тақсыр, мен ханның шашын өзімнің ағаш ұстарамен аламын. Менің жақсы да күшті ұстара алуға шамам жоқ, дейді. Сен білесің бе, ханның шашын жай ұстарамен алуға болмайды. Мә, мына ұстарамен ал, деп қалтасынан алтын ұстараны шығарады. Шаштараз қуанып кетіп, ханның ордасына келеді. Келген соң, ханның шашын жібітіп жатқанда, әр жерде жазылған, не істесең де ойлап істе, ойламай іс қылсаң, қор боларсың деген сөзді оқып, ойланып қалады. Мына уәзір берген ұстараның мен қандай екенін білмеймін. Өзімнің жаман да болсын ұстарамен ала берейін, деп алтын ұстараны қойып өзінің ұстарасын алады. Хан бұны көрген соң ішінен, мына шаштараз менен алтын ұстараны аяды ма? Ағаш ұстарамен алып жатыр ғой. Қаз мен мынаған көрсетейін, деп шашын алып болған соң былай айқайлайды. Дереу жендетті шақырыңдар, дейді. Мен мына шаштараздың басын аламын, дейді. Жендет келген соң, шаштараз, менің басымды алсаңыз да ықтияр, бірақ қандай қылмыс жасағанымды айтыңызшы, дейді. Хан, сен менің шашымда алтын ұстарамен алмақшы болдың, бірақ оны менен аяп, ағаш ұстарамен алдың, дейді. Сол кезде шаштараз, мен сіздің шашыңызда алтын ұстарамен алмақшы болдым, бірақ бұл ұстараны маған сіздің уәзіріңіз берген еді. Мен уәзіріңіздің берген ұстараның қандай екенін білмеймін. Сол үшін өзімнің үйреніп қалған ұстарамен ала берейін, дедім. Оның үстіне әр жерде жазылған сөздерді оқыдым. Сол кезде ханның көздері жасаурап кетеді. Хан жасауылдарын жіберіп, бас уәзірін шақырады. Мына ұстараны шаштаразға сен бердің бе, дейді. Мен бердім. Олай болса, мына уәзірдің шашын ал, деп шаштаразға бұйырады. Шаштараз уәзірдің шашын жібітіп алған соң, ұстарамен бір сипағанда ғана уәзірдің жаны шығып кетеді. Сөйтсе, уәзір ханға қас екен. Соны өлтірмекші болып, ұстараны уға суарған екен. Мұның бәрін білген соң, хан шаштаразға дәм риза болып, алтын күміс беріп үйіне қайтарады. Керемет, жақсы екен. Шаштараз өз ісінің шебері ғана емес, ақылды екен. Ақылды адам ғана өз ісінің шебері болмай ма? Әрине.